Ақмола облысында 15 жасар оқушы көз жұмды. Оқиға Бурабайдағы Звездный сауықтыру орталығында болған. Ол жерде алау әскери спорттық жарыс өткен. Осы сайысқа қатысқан Көкшетау қаласының нөмірі 4-ші орта мектебінің 9-ші сынып оқушысы эстафета кезінде мәреге жетпей есінен танып қалады. Оған бірден алғашқы медициналық көмек көрсетіліп, Щучинск қаласындағы аудандық ауруханаға жеткізіледі. Алайда жасөспірім есін жимастан тіл тартпай кетті. Жүгіру кезінде баланың жүрегі шыдамаған. Кейін оның бұл жарысқа мүлдем бармау керектігі анықталды. Алғашқы әскери дайындық пәнінің мұғалімі оны өзге оқушының орнына алған. Тіпті денсаулық туралы анықтама да басқа балаға жасалған екен. Отделом образования проведено служебное расследование. Мектеп басшылығы жұмысқа салғырт қараған үшін тәртіптік жауапкершілікке тартылды. Нөмірі 4-ші орта мектебінің директорына қатаң сөгіс, ал тәрбиесі бойынша орынбасарына сөгіс жарияланды. Алғашқы әскери дайындық пәнінің мұғалімі жұмыстан босатылды.